Сәлем достар, сіздермен бірге мен Кызы Дарк. Бүгін деген біз айдаһарларды қалай шығарады, соның екі тәсілін көрсететін боламыз. Бірінші тәсілін көрсетейін сіздерге. Чит жазу арқылы шығаруға болады. Ал міне қараңыздар, бірінші өсіп қоямыз. Сосын сумон, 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 эндер дракон, эндер дейсіз мына астыңғы жағына сызықша қойып дракон деп қоямыз. Дракон. Міне осылай жазасыздар. Скриншоттап алыңыздар немесе қасыңыздағы соткалар болса өйстіп жазып алуларыңызға болады. Ручка қалам алып. Ал сосын далее дегенді басамыз. Ах, айдаһар шықты достар. Міне. Е-бой. Қатып жатыр менікі. Еба. Мынау ше негізі ше шахта жасауға керемет құрал ғой достар. Бір жерге тұрып алады да, сосын шахта жасайды да, қайтадан айналып келіп тағы да істейді. Қатып кетті. Қазір бұл айдаһарды өлтірейін мен. Өлтірейін қазір. Бүйтеміз. Kill, kill. Ай, өл, еште. Өлтіріп жібер. Ал сосын міне мынандай портал жасаймыз. Портал жасауды білмесеңіздер көрсетіп жіберейін қазір. Міне, ой, қатып отыр. Ой, қатқаны қойды. Міне бүйтіп қоямыз. Өйстіп, өйстіп. Қазір. Опа. Сосын мына жерді бұзғам жаңа мен. Ей, сосын бізді айдаһар қарсы алатын болады. Мына жақта. Айдаһар қарсы алады. Сосын мына жақта айдаһар жүр. Айдаһарды өлтіріп тастаймыз егер де достар. Өлтіріп тастағаннан кейін сіздер айдаһарды шығарғыларыңыз келеді осы жерде, осы жақта. Бірақ шығара алмайсыздар. Оны чит жазу арқылы шығаруға болады. Бірақ та ол чит жазу қиындау болады сіздерге. Достар, міне айдаһарды өлтірдім. Мынандай шығады. Енді оны айдаһар шықпайды деп тұрамыз. Айдаһар шықпайды. Мына жұмыртқа тұра береді, қараңыздар. Өз орнында тұра береді. Бүйтіп бір бассаңыздар жоғалып кетеді де, бір жерде тұрады. Әне, әне жерде тұр. Ал бүйтеміз. Мынандай қолымызға кристалл краяны аламыз. Бұны жарылғыш құралы ретінде пайдалануға болады. Мынандай үш жерге қоямыз. Үш блоктың ортасына қоямыз. Ах, жарылып кеткен жоқ. Ю, каламана. Жарылып кеткен несі? Ойбу. Қазір. Ойбу. Қояйын мына жерге. Болды. Міне қойып шығайық. Міне. Іңкәр, псих сен ба? Іңкәр, нағып жарып жібердің. Енді. Ах, қатып жатыр. Міне, достар. Вау, какая красота. Вау. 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 Достар, міне істедік. Өзіме өзі айдаһар шығатын болады. Мынандай нелерге істесеңіздер, міне. Мынандай төрт жағына істесеңіздер, айдаһар өзіме өзі атылып шығатын болады. Қазір шығады, айдаһар туылады. Точно айтайын, айдаһар туылады. Айдаһар туылды. Міне, достар, айдаһар туылды. Жаңадан туылды. Енді айдаһарды өлтіріп, өз мейірімізге қайта оралатын боламыз. Оны өлтіру үшін осындай чит жазамыз, достар, ұмытпаңыздар. Ай, басқа жануарларды да өлтіреді бұл. Міне. Вау, кеттік. Іңкәр, кеттік. Енді Ал, достар, сіздермен бірге болған мен, Дар және Іңкәр. Сау болыңыздар. Видеоны лайк басып, каналға жазылып отырыңыздар.